Қала әкімінің қазан айындағы жеке қабылдауы өтті. Бірыңғай жиында 200-ге жуық азамат өтініш білдірген. Мегаполис халқын тұрғын үй, инфрақұрылым, қоғамдық көлік сынды бірқатар мәселелер алаңдатып отыр. Бұған дейін аудан тұрғындарымен кездесіп, мұқтажын тыңдаған Ғабит Сыздықбековке арызын арқалап ағылған халықтың қатары өте көп. Ғабит Сыздықбеков қала әкімі болып тағайындалғалы Қаратау, Еңбекші, Абай, Әл-Фараби аудандарында халықпен ашық кездесу өткізді. Аудан әкімдері мен жауапты мамандарға нақты тапсырмалар беріп, халық көтерген мәселелерді дер кезінде назарға алып, шара қолдануды тапсырған болатын. Ай сайын өтетін қабылдауға келген халық көп, көтеріп жатқан мәселелер де сан түрлі. Мысалы, Достық шағын ауданының тұрғыны Ілес Тілеулес жыр болған қоғамдық көлік мәселесіне алаңдаулы. Автобус өтетін көшеден екі лоток қазылған, соның әсерінен қоғамдық көлік бағытын өзгерткен. Кешігіп келетіні тағы бар. Қоғамдық көліктің жетіспеушілігінен оқушылар мен студенттер оқудан шыққан уақытта мүлде ине шаншып алар орын қалмайтын көрінеді. 22 жылғы 1 сентябрьге дейін қоғамдық көлік деген әдемі жүретін болған деген. Оның ішінде автобустарда схемалар тұрады, қай автобус келеді, қай автобус біріншісіне келетін, бірінші соңғы деп бәрі жазылады дегенде, соны мен сұрап отырдым. 22 жыл бірінші тәуірдегі бір жыл өтті, бір үш төрт рет келдім, уәде бересіңдер, неге орындалмайды деп сұрап отырдым мен. Мысалы, біз ана Достықта бір автобуста жүріп отырдық, 52-ші деген автобуста, соған бір кейіннен көшеге лоток қойды, сөйтіп бір көше топырақ қайып кетті, екі лоток қойды. Соған бала автобустың маршруты өзгерді. Неге деймін ғой мен, неге өзгереді? Автобус мына жақта, остановка мына жақта, анау ана жақта. Содан кейін бұлар остановка қоярды да, мына остановка мен остановканың арақашықтығын есептемейді. Содан кейін неге интернет сақталмайды деймін. Солай бәрі әдемі дейді. Әдемі болса сен тұр деймін. Әдемі ба, әдемі емес. Не только қаланың шеті, қаланың ортасын сақталмайды. Дәл бұндайды. Сонда айтқан сол қоғамды қабылдау болған 22 жыл мен қоғам бірлестігінде істеймін ғой. 18 ноябрьді ұмытпасам да, сонда автобус деген 10-ға дейін жүреді деді. Кешке 8-де шығып автобус жоқ. Қалай барамыз деді. Енді мына әкім қазір түнге дейін қабылдаймын деді. Адамдар қалай жетеді? Бұл шешілмеді. Шешілмей жатыр дәл. Адамдар сонда жаяу кете ме? Ол бәрін таксиге жағдай бар ма жоқ па оны ойламайды. Әкім айтады, мен дейді, түнге дейін бәрін қабылдаймын дейді. Бұндай бардақ, бұндай қабылдау болған емес. Міне әкімде, әуестеп айтамын да. Міне соны мен талап етіп жатырмын да. Осыған дейін қанша рет айтылды? Қатырамыз дейін, қатқан ештеңкесі жоқ. Ештеңкесі жоқ. Сол жақта олар ақшасын алса болды, зарплатасы болды, бармайды өлге. Неге интервал сақталмайды? Неге бірінші автобус қай уақытта келеді айтылмайды? Неге ол маршрутын өзгертті? Неге ол автобус кешігіп жатыр? Неге ішіндегі рәсімделмеген жәлдегі шофер кім, ол қай жаққа жалып жасау керек диспетчер деген, онда ештеңке автобус ішінде белгіленбейді. Біз жаққа мысалы үшін, біз жаққа екінші автобус барады, 45-ші барады, 20 барады, 150 барады, 52 барады, 5 автобус барады. Енді 52-ні бір үлкен топырақпенен екі лотокқа бола маршрутын өзгертті. Остановка ана жақта, автобус мына жақта жүреді. Енді қала деген күннен күнге өсіп келе жатыр, алға қарап жылжып жатырмыз. Күнінгі жақсы болса дейміз ғой біз, а бұлардың ондайға істегісі жоқ, жұмыс істегісі жоқ. Қаптостың ішінде әлі микрофон жоқ, жазылмайды, кім шофер кім қайырға арыздану керек деген сөз ештеңке жазылмайды. Құр слепой остановкаға келесің, қай автобус қаяққа баратынын білмейсің, хотя біз білеміз. Міне қонақтар келеді қалаға үлкен, солар қалай барады, қайырға қалай жету керек дегендер бізде мүлдем қарастырылмайды. Не только ол, мен сізге айтайын, акиматта анау Үзім үйден төмен түскенде үлкен арық тұрды ғой рам. Сонда ол сол жағына орысшасы, оң жағына қазақша жасалды. Соны бұлар түземеді акиматтың адамдары. Акиматтың ішінде мен 20-шы жылы қабылдады февральда қоғам бірлестігі. Сонда ішінде өзінде сондай өрескел қателіктер тұрды. Сондай өрескел қателіктер тұрды. Өрескел қателіктер тұрды. Дина Кемелбекова 2004 жылы жер кезегіне тіркелген, дегенмен 19 жыл бойы кезек жылжымаған. Тиісті мекемелер босаған жер теліміне үй салуға рұқсат берген. Үй салып, қоныс тойын тойлап жатқанда жер заңсыз деп танылған Дина Кемелбекова секілді 56 азамат үйін заңдастыра алмай отыр. Айта кетсек, жаз айында Достық шағын ауданында үйлер сүрілген болатын. Заңсыз салынған құрылыс деп танылған 29 үй сүріліп, мемлекет меншігіне қайтарылды. Осы тұста халық бос тұрған зәулім үйлерді емес, біздің бір-екі бөлмелі үйлерімізді сүріп жатыр деп ашынып отыр. Біздер осы қалада 2004 жылдан бастап жер кезегінде тұрған азаматтарымыз. 2004-тен бастап. Бір-екі мысалдығын айтып кетейін, 390-391 кезекте 2004-тен тұр. Бірақ осы күнге дейін сол кезек жылжымаған.
Сол күнше әлі тұр, 390 болып әлі тұр. Бірақ біздің қалада әкімнің қаулыларыменен 60 мыңдай жер беріліп кеткен. 43-ші бап деп көрсетілген ол жерде. Жер кодексінің 43-ші бабы ол кезекпен беріледі деген сөз. Бірақ та біз соның ішінде 390 осы күнге дейін жылжымадық. Сонда не болды? Сол мәселені көтеріп, мына Достық мөлтек ауданында 2008 жылы 5-ші қаңтарда 1180 адамға 158-ші қаулымен берілген. Сол жерде берілген жерден 500 жер кері қайтарылған. Прокуратураның облыстың сол кездегі 12-ші жылы прокуратураның хаттамасы менен. Біздер кезекте жаңағы жерге барамыз, әкімге жоқ дейді, жоқ дейді, сөйтіп жүргенде 18 жыл дегенімізде біз сол бос жерді таптық. Тауып осы әкімшілікке келгенімізде біреулер үй салмаса болмайды деді. Соменен үйді салдық біздер. Үйді салып алып тағы келдік әкімге, әйтенімге. Бізге жер таптық біз, кезегіміз өтіп кеткен. Сол себепті бізге мына үйлерді заңдастырып бер, жерді астындағын деп. Оменен бұлар жерді заңдастырған жоқ, әні тексереміз, міне тексереміз. Тек қана біздерді ғана тексереді бұлар. Енді мына соңына енді өткенде осы жазда өздерің көрдіңдер, айтып атсыңдар, заңсыз салынған құрылыс деп. Тек қана біз мынау 56 азамат өзіміз карта сияқты ашып бергенбіз. Міне мен мынандай учаскені таптым, мынаны алдым, мынау фамилия мынандай деп ашып берген. Тек қана біздің ішімізден 29 үйді бұзып кетті. Болды. Иә, онан басқа ол жерде үлкен-үлкен үйлер салынған. Ол жерде бос. Ол жер мемлекеттің жері. Бірақ ондай жердің үйдің біреуін бұзған жоқ бұлар. Мемлекеттің жері болса, ол жерде 5 этажды болса да, ол мемлекеттің жерінде бір жарамсыз болу керек. А бұлар қазір бізге жүкке бөліп атыр. Біздің қаланың тұрғындары 2 бөлме, 1 бөлме салдық шамасы келгендер. Ал андай дәу үйлерді салған адамдар қазір белгісіз. Оны кім салғанын да білмейді. А бірақ бұлар келетті, оны жарамды дейді. Сонда егесі жоқ дәу үйлерді жарамды дейді. А біздер жаңа мынандай жерді біз алдық. Жерге дегенде тұрмыз. Біздің кезегіміз өтіп кеттіне байланысты заңдастырып бер деп жерді сұрасақ, біздің салған үйлеріміз бұл заңсыз дейді. Жарамсыз дейді. Соны біз қазір шындықты мынау туралықты іздеп тұрмыз. Сол дәуелердің астына қазір госақты болып кеткен. Оның үстіне 2006 жылы сол Достық мөлтек ауданы 282 гектарды Сайрам ауданынан қосқан сол кездегі Әмет деген әкім. Я енді сол жерге 2000 жылы, 20 жылы қайтадан қаулы шығарып, мұра Мұрат Айтен әкіміміз 275 гектар жер деген. Ана 282 гектарға 275 деген гектарды картасын қойсаң, бірінің үстіне бір жатады. А ол жерде қанша жер қазір қаулымен жекеменшікке кетіп қалған, қанша үйлер бар. Сонда қазіргі не істеп отыр? Не істеп кетті мынау? Біздегі айтен әкіміміз. Содан кейін біздер мына үйді салған кезде біздерге мына қалалық прокуратурадан Сейдәлиев Нұржан міндеттеме алды біздерден. Міндеттеменің ішінде мына құрылысқа басқа құрылыс қоспаймын, жерді ешкімге бермеймін, сатпаймын деген міндеттемелерді алған. Ана свет, су, газды біз қосып беріңдер дедік. Сол қосып бер дегеніміз кезде бұлар сол жаққа кепілхат жіберген. Оған жаңа міндеттемені ішіне өзімізге қосқызды. Егер мына судан, светтен, газдан бірдеме шығатын болса, жарылыс бірдеме өзің жауап бересің деп, өзіміз жауапкерші алғанбыз ол жерде. Содан кейін бұлар бізге қазір заңдастырып бергісі келмей отыр жерді. 10 жыл, 15 жыл бұрын дейді, осы сияқты өз бетінше иеленген азаматтарға заңдастырып берілді. Олар неге береді? А неге біз жердің кезегіміз өтіп кетті? Әлі жылжымаған 2004-тен неге біздерге заңдастырып бермей отыр қазір? Бізді сол жердің үстінде деген салына, үй сал деген салған біз, сол жер үйді қаз бұзып тастады. Не соттың шешімі жоқ, не ішінде жаңағы хабарландыру жоқ бұзып ал деген. Даже барған кезде үйде отырған кішкентай балдарды көшеге лақтырып тастап, маған бір шама берген, мына ішіндегі мүлкімді шығарып алайын дегенге оған уақыт берместен бұзып тастады. Ғабит Мәжитұлы халықпен ашық диалог құруға күш салып, талап тілектер бойынша қабылданатын шешімдерді назарға алатынын жеткізді. Жауаптыларға азаматтар тарапынан түскен бірде-бір арыз шағымды ескерусіз қалдырмай, әсіресе әлеуметтік инфрақұрылымды жақсартуға қатысты мәселелерді тиімді және шұғыл шешуді тапсырды. Ақерке Құдайбергенқызы, Жансерік Сұлтанбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.